қытайдың тянь қаласында жарылыстан құрбан болғандар саны 112 адамға жетті тағы 700-ден жет астамы жарақат алған оның ішінде 24 мүрденің кім екені анықталған жоғалып кеткен 95 адамның 85 і өрт сөндіруші жалпы бұл техногендік апаттан қытайда бұрын соңды болмаған ең көп өрт сөндіру қызметкері қаза тапты билік халықты жаппай көшіру шарасын жариялады себебі одан аса улы заттар табылды мына кадрларда куәгерлердің бірі ұялы телефонға түсіріп алған жарылыстар 12 тамызда болған олардың ең күштісі қуаттылығы жиырма 21 тонна тротилге тең төтенше жағдайға жүк контейнерлерінің біріндегі жарылғыш заттардың жарылысы себеп болған Көгерлердің айтуынша жарылыс толқыны екі шақырым аумақты қамтып үйлердің терезелерін шағып мыңнан астам көлікке зақым келтірген оқиға орнында мыңға жуық құтқарушы сонымен қатар әскери сарапшылар мен химиктер әлі жұмыс істеп жатыр